Батыс қазақстандықтар діттеген жеріне қашан қиналмай жетеді? Жұртты титықтатқан жол мәселесін сенаторлар тағы көтерді. Елімізде ауыл шаруашылығы техникаларының тозығы жеткен, ал оны уақытылы жаңартып отыруға шаруаның қалтасы көтермейді. Тығырықтан шығар жол қайсысы? Өзара коммуникация алаңы Талдау мектебінің алғашқы оқыту курсы аяқталды. Тыңдаушылар білімдерін арттырып, қабілеттерін шыңдады. Бүгін осы және өзге де тақырыптарды тұздық етеміз. Бұл Сенат сөзі, армысыздар. Елдің бірнеше өңірінде бірден қиын жағдай қалыптасты. Батыс Қазақстан, солтүстік Қазақстан облыстарының аудандарын су басты. Сондай-ақ Ақтөбе, Ақмола және Қарағанды облыстарының тұрғындары зардап шекті. Сенат спикері Мәулен Әшімбаевтың айтуынша, өңірлер көктемгі апатқа дайын емес. Жағдайды алдын ала болжау мүмкін болса да, бұл алдын ала дайындалуды білдіреді. Әсіресе су тасқыны жыл сайын облыстарға қауіп төндіреді. Такое ощущение, что местные исполнительные органы Жергілікті атқарушы органдар, тиісті министрліктер бұл жағдайға тағы да дайын болмаған сияқты. Сондықтан мәселе өте дұрыс көтеріліп отыр. Осы мәселені пысықтап палатаның келесі отырысына төтенше жағдай министрін үкіметтің басқа да өкілдерін шақырайық. Осы жағдайға тап болған аймақтардың өкілдерін бейне байланыс арқылы қосып, бұл түйткілге арнайы тоқталармыз. Үкімет құрылымдары мен әкімдіктердің өкілдері су тасқыны салдарымен күресу үшін не істеліп жатқанын және алдағы уақытта не істелетінін депутаттарға айтып береді. Батыс қазақстандықтарды жол мәселесі әбден титықтатты. Әсіресе Қасталов, Жәнібек және Бөкей орда аудандарының тұрғындары облыс орталығына 12-14 сағат жүріп зорға жетеді. Жол деген аты ғана, әйтпесе тас жолдың тас талқаны шығып жатыр. Жұрттың жанайқайын сенатор Нариман Төреғалиев үкіметтің есіне салып, мәселені тездетіп шешуге шақырды. Күре жолдың жыры бұған дейін де талай айтылған. Бұл мәселені президент 2019 жылы шешуді үкіметке тапсырған, бірақ әлі күнгі орындалмай келеді. 2019 жылы Қасталов, Жәнібек, Ресей Федерациясы шекарасына дейін 145 шақырым және Бейсен, Өнеге, Сайхын жолы 103 шақырым, барлығы 248 шақырым жолдың жобалау сметалық құжаттамасы әзірленіп, 4 мердігер компания анықталған. Жобалардың құны 57 миллиард теңге. Күні бүгінгі дейін сол жолдың бар болғаны 55 шақырымы жасалған. Жай жапсарын бізбен байланысқа шыққан депутат Нариман Төреғалиевтің өзінен сұрап білейік. Сенатор мырза, жол құрылысы неге әлі күнге дейін бітпей жатыр? Не себептен бітпей жатқанына келетін болсақ, әрине біріншіден 2019 жылы 13 мамырда мемлекет басшысы барғанда осы халықпен кездескенде осы жол мәселесі көтерілген болатын. Сол кезде мемлекет басшысы осы жолдарды тез іске асыруды тапсырған болатын. Алайда бүгінгі күнге әрине мәселе шешілмей жатыр. Себебі бұл жерде біріншіден жаңағы облыс орталығынан қашықтығы деп айттым. Екіншіден жаңағы осы жол құрылысына қажет инертті материалдарды тасымалдауда қиындықтар бар. Депутат мырза, құрылыс материалдарының тапшылығын шешудің тағы басқа қандай жолы бар? Енді бұл жерде біріншіден мынау Қазақстан темір жолы акционерлік қоғам арқылы біз вагондарды ұлғайту жөнінде біздің облыс әкімі де бірнеше рет осы жөнінде жаңағы темір жол басшыларына шыққан болатын. Әрине бүгінгі күнге дейін бұл мәселе шешілмей келе жатыр, себебі вагондардың жетіспеушілігі. Және сол бар вагондардың өз уақытында жаңа Ақтөбе қаласынан жаңағы облысқа шығарды, сол кешіктірілуі, сол вагондардың жетіспеушілігі орын алып келді. Енді оның басқа бір жолдары бар. Егер де Қазақстан жаңа темір жолы шешпей жатса, осы мәселе жаңа вагон болмайды деп шешілмеген жағдайда біз сұрап отырмыз жаңа үкіметтен инертті материалдарды тасуға Ресей Федерациясына рұқсат беруді. Себебі Ресей Федерациясы ан жағында жаңағы екі ауданға Волгоград облысы өте жақын. Сол жерден пойызбен тек жаңағы біздің аудан территориясына оңай алып келуге болады. Рахмет, бізбен байланысты болған сенат депутаты Нариман Төреғалиев. Елімізде ауыл шаруашылығы техникаларының тозығы жеткен, ал оны уақытылы жаңартып отыруға шаруаның қалтасы көтермейді. Бүгінгі таңда ауыл шаруашылығы техникасының бағасы шамамен 25-30% қымбаттап кетті. Бұл жығылғанға жұдырық болып тұр.
жеремген шаруаның қамы сенаторларды да алаңдатып отыр. Бұл мәселе сенатта ауыл шаруашылығы техникасы тақырыбына арналған дөңгелек үстелде талқыланды. Агроөнеркәсіп кешенінде пайдаланылатын технологиялардың 90%-ке жуығы ескірген президент Қасым-Жомарт Тоқаев айтқан болатын және оны жаңарту қажет деді. Президент сондай-ақ саланы субсидиялау саясатын қайта қарауды тапсырған болатын. Сенаторлар елімізде ауыл шаруашылығы техникаларын жаңартуға қатысты ұсыныстарын ортаға салды. Бүгінгі ауыл шаруашылығы техникасының ескіру тозуы 76% құрап отыр. Немесе ол техниканың жұмыс жасап отырған 10 жылдан астам уақыт өтті. Әрине, бұндай техникамен тауар өндірушілерге өте қиын. Біріншіден ол агротехникалық жұмыстар жаңағы созылуына, егіс болсын, е болмаса жаңағы егін жинау уақыты болсын, сол кездері ол өзі біраз шығынға батады. Сондықтан осы мәселені шешу үшін бүгін біз дөңгелек стол өткіздік. Еліміздің барлық өңірінде бюджет қаражат есебінен салынып, инфрақұрылыммен қамтылған индустриялық аймақтар бар. Алайда олардың бәрі бірдей толық өндірістік қуатпен жұмыс істеп тұрған жоқ. Сондықтан тиісті өкілетті органдар индустриялық аймақтарды талдау арқылы машина жасау зауыттарын салу үшін инвесторларды тарту мәселесін пысықтау керек деді Мұхтар Жұмағазиев. Бұдан бөлек лизингке берілетін және тікелей сатып алынатын ауыл шаруашылығы техникасына жеңілдік пен несие беруді қаржыландыру құралдарын одан әрі дамытуға жеттігі айтылды. Ограничен доступных инструментов финансовой поддержки клиентов. Біріншіден топсалы немесе тіркемелі жабдықты сатып алатын клиенттерді қаржылық қолдаудың қолы жетімді құралдардың шектеулілігі. Біз жаңа және тіркемелі жабдықты қосу арқылы бағдарлама шеңберінде лизинг нысанасы болып табылатын отандық ауыл шаруашылығы машинасын жасау өнімдерінің тізбесін кеңейту мүмкіндігін қарастыруды ұсынамыз. Елімізде бюджеттік жоспарлауды реформалау көзделіп отыр. Оның басты ерекшелігі блоктық бюджетті енгізу. Ұлттық экономика министрлігі бюджет қаражатын басымдыққа сай жұмсаудың тетіктерін ұсынды. Осы аптада сенаторлар бюджет заңнамасын жетілдіру мәселелері бойынша Қазақстан Республикасы заңнамасына өзгерістер мен толықтырулар енгізілетін заң жобасын талқылады. Құжат мемлекеттік органдарға бюджет қаражатын басқаруда үлкен дербестік беруді, бюджет тұрақтылығын, бюджет қаражатын жоспарлау мен пайдаланудың тиімділігін арттыру мақсатында бюджеттік рәсімдерді оңтайландыруды көздейді. Бюджетті блоктық жоспарлаудың негізгі принципі бюрократияны азайту, бюджеттік бағдарламалар әкімшілеріне қаражатты қайта бөлуде еркіндік беру және ұзақ мерзімді мақсаттарға баса назар аудару. Бюджеттік блок дегеніміз ол бүгінгі кезде жаңа инновация. Бұл инновацияның негізгі мақсаты қағаз бюрократияны азайту. Соның несін мен түсіндіріп айтайын өзіңе. Бұрын біз берілген мемлекеттік органдарға ақшаны ол егермесе бұрын қайтарып алатынбыз. Қазіргі мына инновацияда сол ақшаны басқа бағдарламаға жұмсап, бірақ нәтижесіне жету керек. Жетпесе онда бірінші органның сол басшысы жауапты болады. Осы инновация осыған. Елордада алғашқы талдау мектебінің оқыту курсы аяқталды. Бұл мектеп сенат жанындағы жас сарапшылар клубының бастамасымен құрылған болатын. Тыңдаушылар білімдерін арттырып, қабілеттерін шыңдады. Жобаға қатысуға 260-тан астам өтініш түскен. Конкурстық комиссия алғашқы топқа 40 адамды іріктеп алды. Олардың арасында түрлі салада қызмет ететін мамандар бар. Атап айтқанда заңгерлер, әлеуметтанушылар, тарихшылар мен саясаттанушылар мектеп қабырғасында бас қосты. Екі айдың ішінде тыңдаушылар талдау қабілетін арттыру және сараптамалық материалдар даярлау тәсілін жетілдіруге қатысты дәрістер тыңдады. Оқыту курсы теориялық және тәжірибелік кезеңнен тұрды. Қатысушыларға белгілі қазақстандық және шетелдік сарапшылар дәріс оқыды. Бұл мектеп түрлі саладағы жас сарапшылардың өзара коммуникация алаңына айналды деп атап өтті сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев. Жалпы осы талдау мектебіне қатысып 8 апта уақытында біз көп нәрсе алдық. Негізінен өте тамаша спикерлер дәріс оқыды бізге, отандық және шетелдік мамандар.
Және де біз енді өзімізге ең жақсы білімдерді, дағдыларды игердік деп ойлаймын. Сенат төрағасы курс тыңдаушыларына сертификаттар тапсырды. Алғашқы кезеңге қатысқан сарапшылар парламент сенатының заң шығару жұмысына және палата іске асыратын басқа да түрлі жобаларға жұмылдырылады. Осымен сенат сөзі бағдарламасының кезекті саны тәмәм. Сауатты оғанда салауатты өмір сүрейік.